жалғастырамыз атырауда 82 адам инфекция жұқтырған қауіпті індет жұқтырғандардың тәулікті көрсеткішіне байланысты облыс қызыл аймақта санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше шаһарда дертке шалдыққан 26 адам тіркелген теңіз кенішінде 54 адамнан болса құрманғазы және индер ауданда бір адамнан инфекция анықталған COVID-19 инфекциясын жұқтырған он жеті науқаста ауру симптомды түрде өтуде соңғы мәліметке сәйкес өткен тәулікте коронавирус инфекциясынан 81 адам емделіп шықты айта кетейік қазіргі уақытта отыз адам үй жағдайында емделуде облыстық инфекциялық стационарда сегіз науқас модульдік стационарда жүз тоғыз ал аудандардағы инфекциялық стационарда он адам ем қабылдап жатыр